Біріккен ұлттар ұйымы Қазақстанда кедейлер үшін базалық табыс енгізуді ұсынды. Қазақстандағы және басқа да дамушы елдердегі кедей адамдар үшін уақытша базалық кірісті енгізу COVID-19-дың көбеюін баяулатуы мүмкін және адамдардың үйге қалуына мүмкіндік береді. Бұл туралы бейсенбі күні ұйымның сайтында жарияланған Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасының баяндамасында айтылған. Баяндама авторлары базалық табысты төлеудің бірнеше нұсқаларын ұсынады. Бірінші нұсқасына сәйкес ай сайын төленетін сомасы оған алушыға жетіспейді шығу үшін кедейлік шегінен төмен. Екінші нұсқаға сәйкес орташа өмір деңгейіне сәйкес келетін соманы төлеу ұсынылады. Қазақстанда бірінші сценарийге сәйкес айына 136,191 доллар, яғни 56,600 теңгені құрайды. Екінші сценарий бойынша айына 150,123 доллар теңгеге шаққанда 62,200 теңге бойынша төленетін еді. Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасының бағалауы бойынша жалпы ішкі өнімдерден шығындардың ай сайынғы үлесі тиісінше 0,135% және 0,138% құрайды. Баяндаманың авторлары базалық табыстың енгізілуін қажетті жүзеге асырылатын шара ретінде сипаттайды, өйткені пандемия әлемде аптасына 1,5 миллион адам астам адамды әсіресе 10 жұмысшы бересми нарықтарда жұмыс істейтін және үйде отырып ақша таба алмайтын дамушы елдерде жұқтыру жалғастырылуда. Құрметті көрермен, біздің ел бұл ұсынысты қабылдайды деп ойлайсыз ба? Меніңше жоқ, себебі 42,500 теңгенің өзін біріне берсе біріне бермейді. Көп балалы, мүгедек, жұмыссыз отырғандардың басым бөлігі мардымсыз көмектің өзінде ала алмай отыр. Сол себепті біздің сараң үкімет мұндай жомарттыққа барады деп айта алмаймын. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.